Come here now, girl. Сәлем, достар! Сіздермен бірге Ареке. Достар, арнаға тіркеп, лайктарыңды басып отырыңдар. Сіздермен так біз бүгін «Что купить школьник за 310 алмазов» деген видео шығарып жүрік. Еңбегімізді бағалап жүріңіз. Достар, біз бүгін так, тайный магазиннен құртамыз, так. Тайный магазин тонаймыз. Тайный магазинді оп оңай тонаймыз. Бізге 80% түсті, жеге. Папа. Так, ең бірінші мен бар ғой, мына Лаураны алмасам, Лаураны алам. Купить, склад. Иә, енді сатыл алынды. Так, Ака дракон. Білем. Енді мынандай шаш алам. Енді мынандай видео енді жоқ, алмайтын шығармын ондай. Давай, так, шығып кетті. Мәссаған, тема кетіп отыр, достар. Так, так, міне, мынау не болып кетті, достар? Мә, мынау, мә, не болып кетті? Сен бүйтші, көп отрядқа кіргізіп қой. Так, енді міне, кірді, кірді, кірді. Отрядқа қойшы. Отрядқа қойып, мына бүйтпесек болмайды, достар. Мә, жыныма тиді ғой. Тым жақсы видеоны бұзып отыр, достар. Смело лайктарыңды басыңдаршы. Мен алдында айтып қойған басқа видеоларымда донат жасаймын, донат жасаймын деп, әлі міне деп, міне, жасады ақыры. Купить, склад. Енді ана 10 алмазға обменять етеміз. И бізде Ака дракон деген мынандай әп әдемі аканы аламыз. Так, максимальный ала салайық. Максимум деген 20 ғой. Оннан алдым. 10. Так, міне, 144 18-ін аламыз и купить басамыз, достар. Мә. Алмаз. Енді жетпейді ғой. А, мә. Онын. Жетпе, онын алайын да, жетпейді екен, достар. Онын аламыз. Так, 104, не, все, болды. Складтан қараймыз, алты алмаз кәдімгі. Иә, ренжімеңіздер, басқа адамдар сөйлеп жатса, мен далада отырмын, далада отырып донат жасап жатырмын, достар. Складтан ал, кеттік. Складтан, міне, мә, мынаны қараңдар. Най, пай, пай, лутбокс ашамыз. Ал. Сразу аш. Оны сразу ашып жіберейік. Түс, бер маған, бер, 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 ака дракон. Ой, бермеген жоқ. Давай, так, біреуін ашамыз. Мына бүйтіп басамыз, басамыз, хоп. Енді Ербол деген інім ашсын соңғысын. Сәлем, достар, сендермен мен Ербол. О, достар. Үстіне, мәссаған, навсегдаға түскен жоқ. Ах, не істейміз? Зато дімбес, міне, мынандай киімдерім бар менің. Зато міне, нормально, достар. Енді еңбегімді бағалап отырыңдар, арна тіркеп, лайктарын басып отырыңдар. Так, персонаж Лаура, Лаураны аламыз. Мә. Бүйтші. Сөйлейміш. Мигельге бар. Лаура аламыз. Міне, Лаура, Лаураны киіндіреміз енді былайынан. Так, любой былай өтіп киіндіре салайық. Все, міне, тема киім, достар. Лайктарын басып отырыңдар. Сіздермен бірге болған Арике, достар. Донат жасадаған ұнады ма, дұрыс алдым ба? Комментарий жазып алыңдар. Сіздерге қайсысы ұнайды? Донат істегілерің келе ма? Істей алмай жүрсеңдер, қалай жасайды, үйретші деп, сондай айтыңдар комментарийден. Мен сондай түсіретін боламын. Сіздермен бірге Арике. Қош, сау бол.